армыстар құрметті көрермендер атамекен бизнес арнасының эфирінде сұхбат бағдарламасы өздеріңізбен бірге әдеттегідей мен ернар тайжан және бүгінгі эфиріміздің қонағы елбек тасболатұлы қазақстан республикасының мұсылмандар діни басқармасының шариғат және пәтуа бөлімінің маманы елбек мырза қайырлы күн ә, ең әуелі ә, осылай уақыт тауып сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз енді қасиетті ораза айы құтты болсын дейміз біздің биыл бүгінгі сұхбатымыздың сұхбатымызға арқау болған тақырып осы Ә, жылына бір рет дәстүрлі түрде дәл осылай діни басқармаға келіп сіздердің алаңдарыңызда ә, осы бір тақ, тақырыпты кеңінен тарқатып біздің көрермендерімізге пайдалы кеңестермен бөлсеміз. енді биылғы жылдың ә, басты ерекшелігі десек артық етпейтін шығармыз иә бір сағаттың ә, кейін жаңағыдай жылжуымен ә, биылғы ораза уақыты тұспа тұс келіп отыр ә, жалпы бұл еліміздегі өзгеріс ә, бір уақыт белдеуінде болуы иә қаншалықты біздің азаматтарға отандастарымызға әсер етеді осыдан бастайық ә, ең әуелі осы халқымызды келе жатқан осы рамазан айымен құттықтағым келеді алла ә, тағала осы рамазан айында мол сауапқа кенелулерін нәсіп етсін бәрін жәнде ораза ұстаған мұсылмандар мұсылман жұртшылықты енді сағаттың ауысуы бір жағынан ә, жақсы деуге болады ол ә, қай жағынан ә, мысалы ә, жұмыс уақыты бұрынғы сағат белбеуімен онда басталады яғни кейінірек басталады ә, мына білеміз ораза кезінде адам сәресі ішеді иә күні бойы жаңағдеі аш жүрмес үшін сәресі ішіп жаңадеі таңертең ояну керек болады ұйқысы кішкене бөлінеді азаяды кейбір ә, мұсылман жұртшылығы мысалы түнде тарауих намазына барады соы ұйқысы аз болып қалып ә, сәресіден кейін жаңадегі жұмысқа дейін демалып болатындар бар бір сағат мүмкіндік сондықтан сол жағынан қараған кезде ә, бұл бір жағы жақсы яғни ә, жұмысқа тың барады кішкене ә, демалып ә, сосын жаңағы жұмысқа кіріседі ал енді ауызашар кезінде енді қарап отырсақ қазір ә, бара бара мына күн бату уақыты ары қарай жылжып жатыр енді жаңағыда күн ұзарады ғой Ө, сондықтан ә, дүң өзінде 615те те күн батады сондықтан ә, кішкене балас болып қалуы мүмкін жұмыстан шығып әсіресе жұмыс ә, жасап жатқан кісілерде яғни белгілі алтыға ә, дейін жұмыс жасайтын жұмыс жұмыс кісілерде жұмыстан шығып аузашарға яғни үйіне үлгеремн дегенше кішкене кешіп те қалуы мүмкін бірақ ол аса ә, енді мәселе емес аузашар аузашар бізде мына ақшам уақыты кірумен Ә, автоматты түрде ашылып кетеді адамның аузы яғни yani, оразасы уақыты бітті бірақ сол ауызды жаңағыдегі тамақ жеп ашу сусынмен ашу немесе құрмамен ашу ол сүннет амал сондықтан ә, мысалы ол үйге бара жатқан кезде көлікте ма ол мүмкін бір құрмасын жаңағыдай аузына салып аузын аша беруі мүмкін со сол жағынан қараған кезде кішкене қарбалас болып қалуы мүмкін дегенмен Ә, меніңше сол уақыттың жылжуы ә, ол ораза ұстаушыға оң әсер етеді деп ойлаймын hmm, жалпы алған кезде оң әсер етеді деп иә yeah, өйткені өткен жылы мысалы елорда уақытымен кешкі жеті сегіздерге таман жаңағыдай ауыз ашқан болатын иә yeah? yeah. биылғы жылы тіптен алтыдан бастап ауыз ашуға болады енді бұның бәрі алғаш жаңыл, ойланып жатқан жандарға бәлкім алғаш ораза тұтайын деп жатқан жандарға жақсы бір жеңілдік десек бола ма иә yeah, әлбетте жеңілдік болады уақыттың ыңғайлылығы әсіресе сәресі уақыты одан кейін жұмысқа барғанға дейін кішкене тынығып алуы ыыы сосын жаңаыдеі жұмысты да шаршамай істейді ыыы солай жаңғдегі жеңілдік болады деп ойлаймын иә елбек мырза сөзіңіз аузыңызда ы мына әлеуметтік желідегі тағы да бір сондай танымал сұрақтардың бірі дейінші ыыы біз қазір жаңа қысқа жақындап кележатырмыз нәтижесінде барған сайын тіпті қыста ораза тұтқан жеңілірек дейді мысалы енді сол жағын көбірек ыыы пікір алмасып пікірлерін білдіріп жатады жазда қиынырақ жаңағ күн ұзақ деген сияқты енді бұл қаншалықты рас солай ма әлде әлбетте енді адамның өзінің жаңдегі физический дейміз ғой ждегі әл қуаты белгілі ол көбірек аш жүрсе көбірек әлсірейтіні де бар ө, сол сияқылда көбірек жасаса да жұмыс, жұмыс жасаса да ауыр жұмыс жасаса да әлсірейтіні бар ө, сондықтан мына жазғы кезге тап келдік ө, бір жоқ дегенде бір кезең жазды өткіздік қой ө, сол жаздың кезінде қатты шөлдеу болады тіпті енді аша қоймаса да шөлге шыдау қиын болады өйткені күннің ыстығы бәрі адамның былайша айтқанда болмысына ішкі құрылысына жалпы жалпы ағзасына әсер етеді бойына әсер етеді сондықтан әлсіреу көбірек болады дегенмен ә, түсінген адам болса негізі жазда ә, біздің діни ә, тұрғыдан мұсылманшылықта адам сол діни ғибадатты жасап жатқан кезде қиналып жатса көбірек қиналып жатса сауабы көбірек болады сондықтан ә, жазды қиын екен деп енді денсаулыққа байланысты болмаса Ө, оразаға шамас жеткен адам жаздан көп сауап алады деп айтуға болады ал енді дұрыс қыста жеңіл өтеді шөлдемейсің күн салқын қаның да аша қоймайды ораза екендігі де байқалмауы мүмкін ол да өзіндік бір ерекшелігі бар жақсы былайша айтқанда адамдардың оразаны жеңіл ұстауына мүмкіндік туады өйткені бәрі бір ай ұсталынады иә құранда айтқандай бұл ә, бір ай толық ұстау керек болады ол ай дегеніміз мына хижри ай дейміз шариғи ай ә, кейде 30 күн болады кейде 29 күн болады сондықтан ә, қысқа келіп жатқанда ол жеңіл өтуі сол сол жағынан мүмкін ә, мына қысқа келіп жатса түнде уақыттар көбірек болады түн ұзақ болғандықтан түндегі ғибадатты көбірек жасап қалады сәресіден кейін мына түнгі намаз деген бар сол түнгі намазды оқып үлгеріп көп дұға жасақ қалады сондықтан қай кезең болмасын ә, мұсылмандарға бұл пайдалы рамазан айы ә, және алланың бір жеңілдігі дейміз сондай ә, мұсылмандарға рахметі ә, мына оразаны тек бір кезеңге қойып қойған жоқ немесе бір мезгілге қойып қойған жоқ ә, жыл мезгілдерінде айналып жүреді он күнге шегіріле бер шегіріле бер солай ә, кезеңмен айнал жылдан алтын. жылға иә иә yeah, жылдан е, тіпті білуімше бір жылы ә, жылдың басында және де жылдың соңында екі рет ораза тұтатын уақыт болады екен иә иә yeah, сондай кезеңдерде болып қалады түсінікті елбек мырза енді биылғы жылда тағы да бір ерекшелік ә, біздің қасиетті рамазан айы мына ұлыстың ұлы күнімен тұспа тұс келіп отыр бұл тұрғыда қандай да бір ә, ораза тұтқан жандарға бір ақыл кеңесіңіз бар ма Ә, енді ә, дін жағынан немесе сол ғибадат ораза ғибадат құлшылығ жағынан ә, бір арнайы бір ерекшелік бола қоймайды дегенмен ә, наурыздың көктемнің кезі адамның әлсіреу кездері кезеңдері деуге болады мысалы оңтүстік ә, өңірлерде ә, көктемнің иісі басталды иә немесе ә, жылынып ә, көк шыға бастаған кезі болуы мүмкін Ө, сондықтан адам бұл көктем кезінде әлсірейді ә, әлсірегенде ә, сондықтан мынау ауыз бекіткен кезде ә, міндетті түрде сәресіге тұрып бірақ негізі сәресі тұру міндет емес еді шариғатта ұйықтап қалып жатса да жаңаы шариғатта ә, мына сәресін ішпесе де ол оразасы бар ниеті дұрыс болғандықтан ниеті бар болғандықтан ал бірақ ә, сәресіге тұрып міндетті түрде өзін қатты әлсіретпей ә, жақсылап мен сүтін араластырып жаңдегі тойымды тамақты жеп ә, сол ә, кешке ауыз ашқанға дейін жақсылап қамданып алып ә, осылай ә, сақтық шараларын істеген жөн болады білеміз енді біршама кө... Құ... адамдар енді мысалы жаңде қан аздық ауру мен ауруы мүмкін былайша айтқанда әлсізреп әсіресе жаңағыде жасөспірімдер ә, жас жігіт жас қыздар ораза ұстағанда сәл қиналып қалуы мүмкін бұл кезеңде иә ә, сондықтан осы жағын ескере отырып әсіресе мына жаңағыдай көктем ә, келіп жатқан кезде көп тұмау тийіп қалатын бар енді жылынды қой деп жаңағы жеңіл желпі жүріп қалып ол денсаулығына ә, немқұрайлы қарамай кішкене күтініп осы рамазан айында оразаны толық ұстайын деген ниетпен ә, сақтық шараларын жасаса міндетті түрде ә, уақытты бәрін есептеп ә, сәресіге тұрып ә, дайындалса ә, өте жөн болады деп ойлаймын елбек мырза жаңа ә енді мына оразаның өзіне келейік жалпы ораза тұтудағы мақсат міндеттері ер негізгі ережелерін біз көрермендерімізге ә, жақсы бір пікіріңізбен ойыңызбен бөліссекң ең әуелі ең бастайын деп отырғаным бұл ораза ұстау жалпы кімге парыз иә өйткені ә, жылдан жылға ораза ұстап жатқандардың қатары қалыңдап келген енді айдан анық арнайы статистика жүргізілмесе де ә, дегенмен де енді олардың қатарында біз жас бүлдіршіндерде көреміз бүгінгі таңда енді Ө, тіпті осы мектеп оқушыларына қатысты да әлеуметтік желіде біраз ә, пікірлер айтылып жатыр енді сіздің дүни ә, ә, діни басқарманың өкілі ретіндегі пікіріңізді білгіміз келеді жалпы мектеп оқушыларына сабақта жүрген жаңағы жас бүлдіршіндерге ораза тұту қаншалықты міндет ғым. енді білуіміз керек енді, ә, дін біз ә, мысалы енді біз зайырлы қой қоғамдамыз ғой зайырлы қоғамда ешкімге ә, дін ұстау міндеттелінбейді ә, тыйым да салынбайды бұл ерікті түрде болады біз енді мына әке шеше өзі ораза ұстағаннан кейін бала шаға өсе келе қызығады қызығып жаңағдегі мен де ораза ұстаймын деген ә, ниеті болады ал енді дін жағын түсіндірген кезде мысалы әке шеше дін жағында түсіндіргенде қалай айтады ә, ер баласы немесе қыз баласы балиғат жасына жеткен кезде ол адамға яғни сол ер бала мен қыз балаға шариғаттың амалдарын орындау парыз болады бұл діни тұрғыдан солай парыз болады дегеніміз намаз оқып бастайды ораза ұстап бастайды бұл ә, енді жас ол белгімен болады енді ә, балаларға өзінің белгісі бар әйел балаларға немесе әйел кісілерге өзінің белгісі бар сол белгі кейде мүмкін 12 жаста көрінуі мүмкін кейбіреудікі әркімнің әр өзінің табиғатына сай 13 жаста тіпті он бес жаста да байқалмауы мүмкін сол белгі келмеген күннің өзінде 15 жастан балиғат жасы деп есептелінеді белгі кешігіп жатса ал белгі кеп жатса көрініп жатса білініп жатса онда сол белгімен балиғат жасына жеткен болып есептелінеді де ғибадат міндеттелінеді енді дінімізде бұл алдын ала ә, дайындық шаралары жасалынады ә, балам жаңадеі қызым біз мұсылманбыз дін ұстаймыз енді әке ретінде өзінің насихатын айтуы мүмкін сондықтан білеміз енді бәрібір әке қарап балалар бой түзейді содан жарайды ораза ұстаймын намаз оқимын деп әке шешесімен бірге жаңдеі дінге кірісуі мүмкін немесе сол дін ұстауы мүмкін сол кезде әке шеше негізі дінде қызықтырған бір он жастан тәрбиелейді кейде жеті жастан деп айтады ол оразаны мысалы жаңдеі жас бала қызығып тұрады бір, бірге әкесімен ал сәресі ішеді де мүмкін түске түс уақытына келген кезде қарны ашып кетеді әлі ол балиғатқа толмағандықтан аузын аша салады осылай осылай жаттығу басталады жаттығу дайындалу басталады а, ал сол балиғат жасына келген кезде ол бала дайын болады мысалы енді қазақта он те он үште отау иесі дейді ғой енді демек қазақта баланы тәрбиелеген осы өмірге ә, біздің дәстүрімізде бар дүние шариғат яғни дін жағынан да солай ө, сол бала тәрбиеленіп жаңаыдегі алдын ала дайындалып ұстаған кезде бір екі күн қиналы мүмкін денсаулығы бәрі жақсы болса не ол үйреніп кетеді енді мектеп кезінде кейбір қателіктер болып жатыр дейді жаңаде бала мен оразамын деп жатып алады дейді ма енді өте әлсіздік танытады бір белсенділік танытпайды Үм, тіпті сабаққа келмеуі мүмкін бұл ең бірінші негізі әке шешенің қателігі әке шеше мындай ә, дін енді жалпы айтқан кезде мектеп кезінде бір бала ә, ер болсын қыз болсын дін ұстаған кезде басқаға оны міндетсінбеу керек жалпы өмірде солай дін міндетсінетін нәрсе емес дін ол аллаға құлшылығың аллаға ә, өзіңнің жаңағыда жаратушы екен иә біздің жаратушымыз екендігін мойындап ә, алланың парызын орындауы бұл ә, саған дін былайша айтқанда мақтанатын дүние емес ешкімге ә, өйткені әркімнің діні өзі үшін дінде мақтан болып кетсе бұл дін бұл құпталмайды керісінше күнә алады дейді сондықтан ол ә, ә, әке бала мына мектепке кезінде ораза ұстаймын деп жатса ә, енді ол ә, ә, мәжбүрлей алмайды біріншіден екіншіден ә, тыйым сала алмайды бізде сондықтан жаң күш көрсету істеу үшін немесе тастау үшін күш көрсету бұл енді заңымызда да құпталмайды дінде де дәл солай құпталмайды яғни бала ұстаймын деп жатса ұстасын ұстасын бірақ парыз екендігі белгілі ол түсіндіріледі одан кейін егер ұстамаймын деп жатса оны жаңағыда күштеу керек деп ондай сөзден аулақпыз ал енді сол ұстады ма бірақ жауапкершілікті ұқтыру керек түсіндіру керек сенің дін ұстағаныңнан ораза ұстағаныңнан басқалар дін жайында жаман ойлап қалпау керек соған сақ бол деп ө, түсіндіру жұмыстары алып барылу керек алдын ала міндетті түрде сәресіге ояту керек кеш жатқызбау керек ерте жатқызып осындай әке қада қаласа, бала ешқашан осы мектеп кезінде бір басқалардан ерекшелене көрек. қоймайды керісінше оразаны жасыру керек адам енді рамазан кезінде енді бәрі ораза екенін біледі ғой дегенмен ә, жас балалар ол ә, біреуі ұстаса біреуі біре біре мүмкін сондықтан ол сұрап жатпаса ешкімге мен оразамын деп жаңағыда білдіріп мақтанып өзінің ерекше ұстап жаңағда ораза үшін сабақ оқымай ақ қояйын немесе сабақ тапсырмай ақ қояйын деген ерекшелену белгілерін жасамау керек міне осындай түсіндіру алдын ала шаралар жасалса ешқандай меніңше мектеп кезінде де кедергілерге тап болмайды деп ойлаймын елбек Мұрза, иә сондай түшімді толымды жауап бердіңіз эфиріміздің уақыты шектеулі сондықтан да мен сұхбатымның соңына қарай сізден осы бұйылғы қасиетті рамазан айындағы негізгі негізгі жаңадай цифрларға тоқталуыңызды сұраймын оннан он не қараған түні жаңағ пітір садақа көлемі жаңадай күндерін нақты белгілеп өтсеңіз бізде рамазан былайша айтқанда он не басталады нақты 11 наурызда яғни он бірінші наурыз күндіз ораза боламыз ауыз бекітейміз иә иә онынан он біріне қараған түн ауыз бекітеміз сәресі ішеміз енді келесі ол жаңа оныншы ақпан деп деп жатыр ақпан деймін ғой жң наурыз сәуір иә оныншы сәуірде айт ораза айт жоспарланып жатыр бұл да жақындағанда нақты айтылады дегенмен осылай бесінен алтысына қараған түн жаңдегі қадір түні дейді Ә, ал енді мына пітір садақа мәселесі пітір садақа бізде биыл 640 теңге болып бекітілді бұл әр өңірден елу килограмдық ұнның орта бағасын ә, алынып әр сол үлкен базарлардан сол базар бағасындағы ә, килограмм ұн қанша тұрады ә, сол ұнмен есептелді екі килограмм ұн бүкіл елдің бүкіл республиканың орта бағасы 640-қа айналып тұр бұл бәрі есептелініп ауадан алынған не емес те кейбіреулер сын айтады нағып көтеріліп кетті егер негізі пітір садақа білуіміз керек бұл бәрі біздің қазақтың пиялы кең ғой әр отбасы беруге тырысады дегенмен негізі әр отбасыға міндеттелмейді тек қана бай болған кісілерге міндеттеледі бұл пітір садақа соны естен шығармау керек өйткені бай адамға демек 640 ол ауыр келмейді бұл оның бағасы бұл төменгі баға өйткені мейізбен де беруге болады құрмаменде де беруге болады ә, егер ауырсынып жатса мүмкін жаңағдеі бидайдың бағасымен берсін енді өзі көрсін жаң, бірақ ә, бұл мұқтаждарға беріледі иә мұқтажда өзің көріп жатсаң беріп бер ал мешітке алып келіп жатқаны ол өйткені мешіт таратып береді мұқтаждарға өйткені халықтың ә, мұқтаж кісілер мешітке өтініш жасап солай ә, мешіттен өтініш қылып көмек сұрайды сол кезде осы түскен пітір садақа теңдей бөлініп беріледі сол өтініш жасаған мұқтаждарға ә, демек пітір садақа бізде 640 теңге мысалы пидия деген нәрсеміз бар өмір бақи ораза ұстай алмайтын денсаулығына байланысты қарттығына байланысты өмір бақи ораза ұстай алмайтындар ол кісілер пітір береді яғни ораза ұстаудың орнына және де күнде тамақтандырады ол тамақтандыру бағасы биыл үш ә, болды оған шамасы жетпейтіндер болса жәңде осы пітір садақасы мен алты жүз қырық теңгемен береді күніне осылай жәңадегі ә, биылғы баға осылай белгіленді мх түсінікті және енді сөз соңында ораза тұсында енді біз білеміз ол тек тамақтан өзіңнің аузын тию емес иә өзіңң ішкі жан дүниеңді тазарту мәселесі осы кездеі міне қасиетті айдағы негізгі атап өтетін ережелерді еске салып өтсек енді әсіресе жаңа ораза енді жаңадан ораза ұстап жатқандар әсіресе жас жігіттер қыздар олар кейде кішкене қиналғаны үшін аузын ашып жіберетін жағдайлар кездеседі екен ә, соны түсіну керек бізде енді ә, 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 ораза ұстап бастады басы айналып жаңағыдай әлсіреген кезде бас ауырған кезде ол денсаулығына зиян ба зиян емес па ары қарай жалғастырса денсаулығына қауіп төнсе ғана ашып жіберуіне рұқсат ал жай ә, ә, кездесетін жағдай жай ә, бас ауруы бір екі сағатта өтіп кететін бас айналуы шаршау үшін ауыз ашып жіберуге болмайды нәрсе ішіп жеп қойсаң онда кәффарат деген нәрсе ауыр нәрсеге жолығып қалады алпыс mm күн -hmm. қатарынан ораза ұстауға тура келіп қалады mm -hmm. сондықтан ә, дін жағынан ғой енді әлбетте сондықтан ораза ә, ұстап бастаған адам ол ашып жіберуден өте сақ болсын ол денсаулығы қатты қауіп болса ғана қауіп болса ғана не істейді ашып mm жібере -hmm. алады сосын ұйықтап қалатындар бар mm -hmm. сәресіге ниет етті бірақ сәресіге тұра алмай қалды да ұйықтап қалды сол кезде бір стақан су іш беру керек екен деген қате жансақ пікірлер тарап жүр да ол таң атты ма болды ары қарай күн батқанға дейін ешнәрсе іш жеп ішпеу керек болады өйткені оразасы басталып кетті оның ниет түнде ниет қылғаны үшін таңертең ұйықтап жатқан кезде оразасы басталып кетті ораза сәресімен басталады деген шарт жоқ сәресі ішпесең де ораза басталып кетеді ниетің болса болды сондықтан осы нәрсе ішіп жіберу керек екен деген нәрседен сақ болу керек сосын жалпы өзі ораза бұзатын нәрсе тамақтан кез келген сырттан нәрсе өтсе бұзады нәрсе мына сілекейің емес жаңаыдеі өзіңнен туындайтын нәрсе емес сырттан бір нәрсе тамақтан өтсе мұрынның ә, мұрыннан тамақтан өтсе онда ә, оразаны бұзады сондықтан осы оразаны бұзатын нәрселерге кішкене сақ болып кішкене осы мешіттен болсын мына оразаға қатысты кітап болсын мына муфтият кзе сайтымыз бар фатуа кз сайтымыз бар сол сол сайттарда оразаға қатысты мәліметтер бар сол мәліметтерді кішкене бір ә, алдын ала оқып дайындалып алса бір ай қиналмай уайымдамай ораза ұстайтын еді иә рахмет барлық ақпарат жаңадай ашық дейсіз барлық ақпарат жаңа қолжетімді ниет еткен адам бастысы жаңағыдай осы қажет ақпараттарды біліп барып ораза тұтқан абзал дейсіз көп рахмет сүбелі сұхбатыңызға менің ойымша сіздің айтқан бүгінгі ақпараттарыңыз біздің көрермендерімізге пайдалы болды тағы да уақыт тауып сұхбат бергеніңізге алғыс қадірменді көрермендер естеріңізге салайық эфирімізде қонағымыз болған елбек тасболатұлы қазақстан мұсылмандар діни басқармасының шариғат және пәтуа бөлімінің маманы ал сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамыз амандықта қайта жүздескенше